Bugün dersimiz endokrinli fermenttir және арнайы шикізаттарды өңдеу. Осы туралы біраз әңгіме қозғаймыз қазір. Кіретіндер кіріп болды ма, тағы бар ма әлі? Дәрістің жоспары, ақуыздар құрамы, май және көмірсу құрамы, қасиеті, ферменттер, минерлі заттар, эндокринді заттар. Осы туралы бүгін әңгіме қозғаймыз. Ет деген бұл малдың еті бүгінгі күні осы қазіргі заманда екінің бірінің қолына қол жетінде емес, егер дүниежүзінің масштабында алатын болсақ. Ақуыздардың негізгі тамақтың бірі болып саналады. Етке жетпей жүрген халық қаншама, ет көрмеген халық қаншама миллиондаған дүниежүзінде. Бірінші лекцияда біраз айтып кеткенбіз осы туралы, бірінші дәрісте. Қазірдің өзінде дүниежүзінде 500 миллиондай адам етті көрмейді, тамақ аш олар. Етті көріп, жай нанды да көре алмай жүрген адамдар бар. Бір қалыптар бар, жылына бір 3-4 килограмм ет жейді. Оған қарағанда біздің еліміз кішкене тоқшылымыз бар. Ол ет бүгін керек болса, ақшам болса, кез келген жерден барып сатып алып жей беруге болады. Сондықтан ет бұл негізгі тағам. Жалпы адам үшін, біздің халқымыз үшін одан да бетер, білесіздер. Ет немен бай? Ақуыздар ма бай? Ол туралы сіздер неше рет айтып кеттік, білесіздер ол бар. Ақуыз деген ол адамның негізгі адамның денесін, адамның өзінің барлық органдарын құрайтын компонент ақуыз. Ол толыққанды емес бұл бөлінеді. Оның бәрін сіздер біліп отырған шығарсыздар, оқығанда шығарсыздар, лекциялардың әр уақыт айтып отырамыз. Ақуыз бірнеше түрлері бар. Негізгісі бұлшықетте болады. 18-21% ақуыз етті, кәдімгі етті. Енді болса да еттің басым көпшілігі ол су. 78-75% су болады. Ақуыздан басқа май болады. Майдан басқа минералды заттар болады. Көмірсутегілер болады. Оның барлығы адам ағзасы үшін ең керекті нәрселер болып саналады. Жаңа айтып кеттім, ақуыздар толыққанды болады, толыққансыз болады. Полноценный, неполноценный деген белоктар болады. Толыққанда триптофан деген амино кислота бар. Ондай қарсысында оксипролин деген амино кислота бар, амин қышқылы бар. Ол қазіргі кезде сондай халықаралық деңгейде қалыптасқан. Триптофанның қанша мөлшерін оксипролинге бөлсе бір сан шығады, коэффициент. Осыған байланысты ақуыз толыққанды ма толыққанды емес пе деп біле қалады. Ғылымда жүрген адамдар, физиологияда жүрген адамдар тамақпен жасайтын, тамақты зерттейтін ұйымдардың барлығы осындай көрсеткішті пайдаланады. Бұл бірақ көрсеткіш, жалғыз көрсеткіш емес бұл. Сол көп көрсеткіш ішіндегі біреу. Соған қатынасына қарап ақуыздың біле қалады қанша толыққанды ма екен, толыққанды емес пе екен. Енді ақуыздың мөлшері ол еттің түріне қарай, малдың жасына қарай, жынысына қарай, оны кейін қай регионда соған қарай қандай шөппен қоректенеді, таулы жерде ма, жазғы жерде ма, су көп жерде ма, су аз жерде ма, сондай әртүрлі факторлар ет құрамындағы ақуыздарды да, майларды да, басқа да компоненттерін анықтайды. Сондықтан
Osu Kazakstan'ın öz teritoriyası ötü gömülezidir. Batı, şıgıs, onüstüğü, solüstüğü kunarlı jeller var, kunarsız jeller var, suğuk jeller var, ıstık jeller var. Soğan baylanıstı teritoriyamız gün boğana keyin yettim de sapası her türlü olan. Sonuçta onu da öyle bir görüp. Bunu keyin semiz ettir. Abden bordaklanan ettirdi kanday akvuzlar var. Ağır ettirdi kanday, arık maldan çıkan alatın ettirdi kanday. Sonun bayarlığın öyle otur görüp. Can kızı mal emez. Koyan. Bayağı başka tavuk. Kürge tavuk. Başka da tağımda paydalanan canavarların yiyetinin erişiliklerin, mağızlığın, kunarlığın böyle bir sürü sizlerden maksatlarınız bir sonu bir hafta mutlarınızdır. O da yendi, o da ne turalı köp önüme aytkamız akıvızlar turalı. Май туралды кезінде айтып отырмыз қайта-қайта. Енді ол туралы сіздер біраз мәліметті білесіздер. Ол бүгін енді мына көмірсулар, ферменттер, тағы-тағы басқа компоненттерді айта кетейік сол туралы кішкене әңгіме қозғайық. Көмірсулар. Ол көмірсулар деген еттің құрамында. Енді ұлпағы ет ұлпасын айтамыз. Еттің құрамында 1%'тің майында болады. 1%'тің майында. Бірақ үлкен маңызы бар. Үлкен маңызы бар. Себебі көмірсу деген углевод дегендер ғой, углевод. Еттің ішіндегі көмірсу ол гликоген. Гликоген оның мөлшері малдың тынығуында, болмаса шаршауында. Егер мал күнімен жүріп удалап жүгіріп жүгіріп келсе, онда гликоген аз. Егер мал күнімен шөп жеп, жай барақат жүрсе, ешқандай физикалық жұмыс атқармай, жүгірмей, жем жеп, маңдап жүрсе, онда гликогеннің мөлшері өте көп. Бұл қандай рөл атқарады гликоген деген? Бірақ процент деп отырмыз. Бұл малды сойғаннан кейін еттің ішінде автолиз деген процесс жүреді. Автолиз деген самараспат деген сөз. Өзінен өзі жүру деген сөз. Өзінен өзі жүру автолиз деген сөз. Ет ешқандай сырттан ауа келмейді. Сырттан ешқандай қорек келмейді. Мал сойғаннан кейін барлық сырттан келетіндер тоқтап қалады. Енді еттің ішінде не бар? Еттің ішінде микробтар бар, еттің ішінде ферменттер бар. Енді солар жұмыс істей бастайды. Бір бағытта жұмыс істейді. Ыдырау жағына қарай. Ыдырау жағы синтез. А синтез қуыру жағын істемей қалады. Себебі сырттан ешқандай тағам түспейді. Ешқандай дәмдер түспейді малға. Малды сойғаннан кейін етте бір жақта жұмыс істей бастайды. Бір жақта өзгерістер жоқ бастайды. Соны автолиз дейді. Автолиз ол өзі бір 3-4 этапы бар оның. Оның өзі де температураға байланысты, оның өзі де малдың құндылығына байланысты, семіздікіне байланысты, алдында демалу демалмауына байланысты. Сондықтан біз айтып отырмыз, мал сойғанның алдында, бірінші лекцияда айтып кеткенбіз, малды қабылдағаннан кейін 3 күн малды ұстап тұрады. Ол бір жағынан бір қор жасайды, запас. Екінші жағынан малды кішкене тамақ беріп, су беріп, жем беріп, шөп беріп, мал өзіне өзі келу керек. Ана ауылдан келгеннен кейін, даладан келгеннен кейін, агрофирмалардан келгеннен кейін, фермерлер тапсырғаннан кейін, мәсеге мәрәтке еткен мәрәтіне. Ол жерде келгеннен кейін мал кішкене демалады. Ол деген сөз гликогенді қайтадан жинайды деген сөз. Кішкене энергиясын жинап алады деген сөз. Айтып машинаменен мысалы күнімен жүріп келсе, ол мал шаршаулы. Ол малда гликогеннің мөлшері төмен, сондықтан малды тынықтыру керек. Ол тыныққан 3 күнде тынықтырған біздің технологияда айтып отырмыз. Малды сойғаннан кейін гликоген ыдырай бастайды.
ıdırayıttı süt kışkılına aydaladı. Glikogen. Süt kışkılı deyken söz, kışkılı deyken söz ortanı, baş, ortanı, et devre, baş, tömege tüsüret deyken söz. Ömürse, tiri kezinde maldın etinde. Baş, jeti, jeti de iki, jeti de tört solay bulat. Tiri kezinde mal. Mal soğanı kiyin, еттегі гликоген ерін ыдырай бастайды да, сүт қышқылына шейін 12 сағаттан кейін 24 сағатқа шейін ет баш төмесіп кетеді. Жетіден, мысалы жетті, жетегіден 5-4, 5-6-ға шейін түседі. Бұл жақсы ма, жаман ба? Бұның неше түрлі моменттері бар. Жақсы жері баш төмесіздігінсіз ең қауіпті микробтар өспейді деген сөз. Ең қауіпті микробтар патогендер. Олар 7-де 7-ні майында өседі. 5-ке 4-ке түсіп кеткеннен кейін ол өспей қалады. Ол бір жақсы жағы. А екінші жағы баш төмен түсіп кеткеннен кейін бұл сүреттің қата бастайды. Посмертное окоченение бұл сүрет қатып қалады. Сол кезде ет ылғалды қабылдамайды. Өзі қатты болады. Сондықтан әр уақытта айтып жатады, оны ауылдағы апаларың, үлкен кісілердің бәрі біледі. Малды етті пісірген кезде сол күні сойып пісірген дұрыс. Тамаша дәмді ет болады. Бүгін сойып қойып, ертеңіне бір 24 сағаттан кейін 12-18 сағаттан кейін пісірсе, ол еттің дәмі қаттылығы ұзақ пісіру керек. Қат дәмі де онша болмайды. Сондай мәліметтері бар. Оны кейін 24 сағаттан кейін барып, қайтадан процесс қайтадан оңала бастайды. Это уже разрешение посмертного окоченения дейді ол процесс. Шешіле бастайды. Сөйтіп, 24 сағаттан кейін, одан кейін де барып, ет өзінің бұрынғы қалпына келмесе де, соған жақындап қалады. Ал осы процесті жалпы теңдеп жүру үшін, осы процесті тездетіп жүру үшін, етті тұздай қойған. Сөйгенде кей. Сөздер болса, онда ет басқаша процеспен, басқаша қарқынмен өзгере бастайды. Осының барлығы осы көмірсутегіге, көмірсуларға байланысты. Гликогенге байланысты, гликогенге тікелей байланысты. Сондықтан осы жерін біліп қойған дұрыс болатын шығар. Енді ферменттер деген бар. Енді фермент, сіздер оны естіп жатырсыздар, бірақ білмеймін қай сабақтан берді екен бұны, берді ме сіздерге, бермеді ме фермент деген. Кез келген реакция. Малдың организмінде болсын, басқа ақ жерде болсын, химияда болсын, не болса да реакция жүру үшін катализатор деген бар. Катализатор керек. Катализатор болса, кішкене қосып жіберсе онда реакция тезірек жүреді. Қоспаса ұзақ жүреді. Реакция жүреді, бірақ ұзақ жүреді. Любой реакцияны алсаңыз, кез келген реакцияны химиядан алсаңыздар. Біз жазасамыз, бетіп бет тұз шықты, су бөлінді де бет жазасалғанмен ол реакция өте ұзақ жүреді. Оны тездету үшін бір катализатор болу керек. Болмаса кішкене қыздыру керек. Тағы да отырған бір нәрселер бар. Солардың бәрі катализатор дейді. Вот сондай катализатор мына мал өнімінде, тірі организмде оны ферменттер дейді. Фермент. Бұл да катализатор. Бірақ бұның негізі ақуыз. Ферменттер бұл түбінде белок. Ақуыз түбінде ферменттер. Сондықтан қандай ақуыз, қандай қасиетпен болатын болса, қандай қасиеті болатын болса, ферменттерінде қасиеті сол. Тірі малдың температурасы 37 градус дейді. Малдың температурасы. Вот сонда әрбір малдың денесінде әрбір секунд сайын, әрбір минут сайын мыңдаған реакция жүреді. Мыңдаған реакция. Бір жерде синтез болады организация, бір жерде тарап жатады. Осылай реакция дегенде көп мыңдаған болып жатады. Сол реакциялар 37 градуста өте тез жүре қалады. Себебі ферменттер бар. Ферменттер бар. Ол сондықтан фермент деген
katalizator биологический упрочажение дейді. Сондықтан осы ферменттерді қаншадан бер ғалымдар зерттеп келеді. Қанша ферменттерді соңғы 100 жыл, 150 жылда алып алған жеке ферменттердің бәрін әліге шейін түріне шейін жеткен жоқ әлі. Сонда да көптеген ферменттер әзір бос күйінде, таза күйінде алынған. Сондықтан айтайын деп атқаным, организмде қандай ферменттер рөл атқарса, малды сойғаннан кейін еттің ішіндегі ферменттер де сондай рөл атқарады. Әзірге ферменттер бар. Пепсин, трипсин деген ферменттер, мысалы, белокты, ақуызды, аминокислотаға шейін адамның организмінде, малдың организмінде ыдыратады. Сонан кейін қорытылады жақсы. Болмаса липаза деген фермент бар. Ол майдың ыдырауына әсер етеді. Сондықтан ферменттерді зерттеу, ферменттерді бөліп алу, осы жағындағы бағыттағы жұмыстар өте көп-көп. Қазіргі кезде ғалымдар осыны шұғылданып жатыр. Ол керек нәрсе. Ферменттердің өзін алудың өзі де мал ағзасынан, малдың етінен алу, осының барлығы осы ертеңгі күні қалай дұрыстап пайдалануға болады. Қалай етті жаңа қасиетін бізге керек бағытта жүргізуге болады. Осы туралы жұмыстардың бәрі осы ферменттердің арқасында жүріп жатыр. Автолиз осы негізгі ферменттердің әсерімен жүреді. Сондықтан ферменттер жаңа айтып кеттім, 37 градуста өте белсенді. Егер автолиз тоқтату үшін, өзгерісті кішкене тежеу үшін, онда температураны түсіру керек ферменттер жұмыс істемейді. Сондықтан етті мұздататын сол, салқындататын сол, мұздататын сол. Сонда осыны автолиз кішкене тежеп қалады, өзгерістер онша жүрмей қалады. Еттің қасиеті бұрынғы күйінде қалады, бұрынғы күйінде қалыптасып қалады. Болмаса, төмен температураны түсірмесе, онда температураны жоғары қойып жіберу керек. Яғни 37 градустан жоғарылап 56-70 градусқа берсең, онда ет пісіп кетеді. Пісет те ол басқаша, басқа қасиет, басқа бағытта пайдаланатын болады. Сондықтан ферменттер жоғары температурада түгелімен құрып кетеді, белсенділікті құрайды, өзі құрмаса да белсенділігі құрайды, төменгі де белсенділігі азаяды. Сондықтан осы екі моментті пайдаланып, етті сақтау үшін болмаса температураны түсіріп тоңазытқышты керек, екінші болмаса пісіріп консерві секілді істесе керек. Сонда ешқандай ферменттердің әсері болмайды. Жалпы фермент деген бұл өте кейбір сабақта кездескенде мен түсіндіріп беремін тағы да. Айтамын, фермент деген сіздер білу жүргеніңіз керек. Қазір ферменттер көп медицинада, аптекада сатып алған әбден ферменттер бар жеке-жеке. Осы малдың қазасын алған, басқа жерден алған. Сөйтіп адамның организмінде бір кішкене бір ауру бірдеңе болатын болса, бір жетпей жатса, сол ферменттерді дәрігерлер ұсынады да, адам соның арқасында адамның алмасу қасиеті дұрыстап емделіп кетеді. Сондықтан осындай нәрсеге көңілген бір жағынан дұрыс болатын шығар. Минералды заттар енді. Минералды заттар деген бұл кәдімгі Менделеев таблицасындағы заттар. Олар көп мөлшерде болуы мүмкін, аз мөлшерде болуы мүмкін. Әрқайсысының өзінің орны бар, әрқайсысының өзінің рөлі бар. Етте әсіресе су бөлімдерінде минералды заттардың мөлшері жетерлік дейді. Етте барлық минералды заттар бар, адамның ағзасына керек. Адамның ағзасына керек барлық минералды заттар етте бар. Көп болуы мүмкін, аз болуы мүмкін, бірақ бәрі бар. Мысалы, жерде көрсетіп болған минералды заттардың аты жазылған, фосфор,
Kari degender bu alma suyu üstüne bir faydası var. Kalsi degen ol asresi suyuk. Suyuktuğun içinde kerek nasıl. Kalsi suyuk. Bu ötü bay kalsi beden. Kalsi yerkiz olsa adamda suyuk damamaydı. Arahit degen ağırı olsundan çıkart. Arahit degen ağırı. Kalsi. Adamın ağızasında kerekti mineralizatın biri. Kalsi uaktılı dergesinde özünün bölçöründe tüstürse ol adamın ağızası jaksı tüstür. Eğer kalsi az bol, onda izatlar az bol atın bolsa, onda jağı rahit degen ağırı bol. Baska da baska da. Kali, osa, tamakta korutuğa, magni, temir, yod, kobalt, kumis, yigirik bari bar. Fosfor asiresi. Osun barlığı en maldın yetinde, maldın su bölümlerin içinde asiresi bağırda, şek karında ötüküm. Sonumen bay olar, sonumen olar kundu. Şekti kubadan paylanbaydı. Yani bu aytık onu, şekiz şuşuk öndürsün edip. Ay, hazır mı? Bir iki mal soyalımdır, onu o yerde paylanbaydı, onu aktarsan. Onun әзірше тазалап, жақсылап жуып, пісіріп, жесе қандай тамаша нәрсе. Осындай менің бәрінің ол көзі минералды заттар. Көп адамдар осы су бөлімдерімен үйде мал сойып жатқан кезде базарларда бар жерде етін алатта қалған тазасылап. Ол дұрыс емес. Су бөлімдерінің ішінде аяқ тұяқта, бауырда, жүректе, өкпеде барлық жерде осы заттар өте керек заттар. Енді келесі айтайын деп отқанымыз ол дәрумендер, витаминдер. Витаминдер ең негізгі оның көзі бұл өсімдікте. Білесіздер, өсімдіктің кез келген өсімдікте витаминнің барлығы сол жерде. Бірақ ет өнімдері, су өнімдері витаминдерге өте бай. Өте бай. Қанның ішіндегі неше түрлі витамин бар. Сондықтан ғой ана масай деген Африкадағы елдер малдың тірі жүрген малдың тығып тұрған тығады, сол қанын ішіп алады. Барлық витаминдер бар. Бауырда, жүректе, өкпеде, қарында, ішекте, аяқ тұяқта, баста, еттен басқан айтып отырған. Барлығында дәрумендер бар. Вот бір нәрсесі біз ет және ет өнімдерін міндетті түрде жаңағы температурамен өңдеп пісіріп аламыз. Вот сол кезде дәрумендердің біразы ыдырап кетеді, жоғалып кетеді. Вот осы жерге өсімдіктерді біз жуамызда жей береміз. Дәрумендері түгел организмге түседі. Адам ағзасына. А етте мол, бірақ оның жартысы пісірген кезде кетіп қалады. Адам етті пісірмей, біз тағы жей алмаймыз. Біз етті ақуызын ішеміз. Майлары үшін жейміз. Сондықтан оларды температурамен өңдеп пісіріп жейді. Сол кезде дәрумендер, бай дәрумендер олар кішкене біраз өзгеріске ұшырайды, азаяды. Бірақ соның өзінде де ет және ет өнімдері жаңағы су бөлімдері өте бай нелерге дәрумендерге витаминдерге. Енді витамин деген ол адамның ағзасы үшін ең керекті нәрсе екенін білесіздер. Оның осыдан бір екі ғасыр бұрын, үш ғасыр бұрын дайын дәлелдеген ғалымдар. Мысалы, витамин С деген жоқ болатын болса, ол ауруға ұшыратады. Соның бәрін қарап-қарап, мына әсіресе кемемен жылдап кететін моряктар сол кездегі. Балық аулап кетеді, басқа материктерді іздеп кетеді. Солардың бәрі синга деген ауруымен ауыра бастаған. Кейін қарап-қарап, тексеріп қараса, синга деген ауру ол
vitamin sınımы жоқтыр екен. Ол сомын қазір менің барлығына өсімдіктер витамин бай заттарды беріп қойды, ешқандай ондай алу қазір жалпы өмірде кездеспейді деді. Енді келесі нәрсе ол эндокринді заттар. Бұл не заттар? Эндокринді заттар ет өндірісінде бездер бар. Без. Тамақтың безі бар. Еттің ішіндегі без бар. Щитовидный железы деген бар. Парашитовидный железы деген бар. Гипофиз деген бар. Поджелудочный железы деген бар. Тимус деген бар. Осындай нәрселер біз бұлай күнделікті ет өңдеудің кезінде оны біз қарамаймыз. Оны алып лақтырып тастайды. Бездерді. Өздеріңіз білесіздер. Безі барды біздің халқымыз басқа халықтарда сол безін бәрін лақтырып тастайды. Ол 1-2 грамм, может быть, 10 шақты миллиграмм ғана ол. Бізге ет керек болғаннан кейін негізгі оларды лақтырып тастаймыз. Ал шын өмірде оларды жеке-жеке жинап алып, олардан әртүрлі дәрі-дәрмек істейді. Сондықтан ғой ет комбинатының бұрынғы кезде де қазіргі ет комбинатының ішінде осындай медициналық дәрі-дәрмек дайындайтын цехтар болған. Завод медицинский препарат деген. Осы Алматы ет комбинатында, Семейдің ет комбинатында, тағы Қазақстанда бір ет комбинаттың ішінде осындай заводтар болған. Завод медицинский препарат. Осындай бездерді, шырыштыларды қарынның ішінен, поджелудочный железы бәрін біртіндеп-біртіндеп грамманың грамманыңы жинайды. Қазір Қытайдың сондай медицинасының бәрі солардан істелінеді. Мысалы, көп аурудан қан ауруы бар қанды. Инсулин деген дәрі бар. Осы инсулин как раз поджелудочный железы алып алды. Сөзін алып, қазір көп дәрі-дәрмектер искусственно дайындайды химияның синтезбенен. Бірақ түбінде оның барлығы осы еттің ішінде бар. Еттің ішінде бар оның бар. Сондықтан заводта медпрепарат, жаңағы медициналық осындай дәрілер дайындайтын заводта грамдап грамдап әрбір ұшадан, әрбір малдың етінің ішінен, әрбір малдың жаңағы бездерінен жинап-жинап грамдап осылай жинайды, олар тезірек мұздатып, кейін ары қарап одан дәрі-дәрмек алады. Ол бір бөлек, осы эндокрин деген сөздер осы заттан. Одан басқа еттің өзінен де дайындайды. Еттің өзінен де. Одан кейін қанның өзінен де дайындайды. Су бөлімдерінен де дайындайды. Оның ішінен де алып керектісін алып, неше түрлі медициналық препараттар дайындайды. Біреулері адамды лечить, біреулері просто адамдарға пайдалы күнделікті тағам ретінде пайдаланады. Осының барлығы осы біздің өндірісте болатын нәрсе. Біз енді бұл тікелей біз сіздермен шұғылданбаймыз. Бұның не барындай мед университетте фармацевтический факультет деген бар. Солар технологтармен бірге осындай жинап, жаңағы осылардың көзін олар алып дәрі дәрмек істейді. Сондықтан осы эндокринді заттарды малдың ағзасынан жинап алу, оны пайдалану, ол да біздің бір өндірістің бір түрі деп санаған бірі. Жол үш деген бар, жол үш. Өтті. Одан біз қорғамыз, мал сойып жатқанда жол үшті төгіп тастап, алып тастап, ойбай етке тайып кетпесін деп лақтырамыз. Оны да жинап алып неше түрлі ішінен дәрілермеге соғу болады. Сондықтан оны да білген дұрыс. Малдың миы, малдың терісі, қарынның шырыштысы, солардың бәрін жинап-жинап, осылардың барлығы болашақ медициналық препараттың шикізаты болып табылады. Енді оны сіздерге ешкім әзір тәжірибе сабақта да болмаса басқа жерде көрсете алмаймыз. Ол жоқ. Бұрын ет комбинаттарында болған, ол жерде балалар практикадан өткен, студенттер барып сол жерде жұмыс істеген, бірақ ол жерде шағын ғана адамдар жұмыс істейтін. Ол жабық цехтар болатын болса да, ол жұрттың бәрі кіріп шығып жүре бермейтін.
Met preparat bolana keyin adamın bolacağı bolana keyin osında yerdeki meseleler bolgan. Sonuçtan osun bari sizler bilgendiriniz durs. Sizler bilgendiriniz durs. Al endi sabah partide ayakta alıp gelecektir. Ekstraktifli zatlar degen var. Ekstraktifli zatlar, anserin, karnazin degen sekilde ekstraktifli. Ol ne o? Olay bu közü körünbese de, ol şamaz, onun da mölçeri öte tümün, öte az. Yetti, jaksılap, mesela közü körünge kiyin, baydılap. Su münen jaksılap, deyip arlastırsa, sözünü yetti, sözü bulana kiyin. Arsındağı su, ekstrakt, var mı su mu? Sonu kaynatsa girip, sonradan kanday iş çıkart. Yetkin iş çıkart. Sonra aytayın da batkanım, yetki iş beretin, aramat beretin, olsa ekstraktifli zatlar. Onların mölçeri az bolğan menen, o ekstraktifli zatlar sonra sonday iş, sonday bir aramat beret. Eğer onlar bolmasa, prost yetti, onlar bolmasa, işkaday dämi de olmaydı, iş de olmaydı. İşte onun için organizm adamın ağzası korkmaydı. Adamın ağzası yaxşı korktuğu için dem gerek, iz gerek. Soğan olsa en cevaplı komponent olsa ekstraktif zatlar. O zaman bugünkü dersimiz ayakta alıp geliyoruz. Sabahka katsınızdır. Yani bir kere var tuğruk. Atınızın katsınlar sabahka. Onsuz bulmaydı. Haydi aman boptanlar, sağ boptanlar.